Бәріне сәлем, достар, домалақ бастар! Бүгінгі видеомда мен деген какой-то Бункер 22 дейтін ойынды ойнайтын боламын. Мен өзім де білмеймін, қазір тартып алып өзім ойнап тұрмын. Қазір біздер 7 секундтан кейін кіретін боламыз осы ойынға. Короче, продолжение жасаймыз. Мен осы ойынға кіріп, басында уақыт жоқ кезде кіріп алып, түсінбей отырған едім. Ал енді кеттік, продолжениесін көрейік. Ең басында мен какой-то үйде болдым, мына жерде қандай да бір сөздер. Иә, осы үйде болдым ғой мен деген. Так, мынаны қараңдар, мен қайдамын дегендей сөздер айтып жатыр ма деймін. Экран бәр жағы қан қан болып. Так, мынаны қараңдар, бізде баклажканы алсақ болады екен. Инвентардан баклажкада су бар екен, оны ішсек болады екен демек. Ең жақсы управление керемет қой. Мынаны қараңдар, мынаны біздер осылай ашады екенбіз, кілт бар екен. И иә, мен жаңа кіргенде осындай болды. Мынау какой-то ағылшынша сөз. Жарайды, енді біздер есікті ашайық. Есіктен, есікті кілтпен ашады екенбіз. Окей, не болса да окей дей салайық. Оу, оу, тұра тұр. А, мынаны ұруым керек па? Ұр онда, ұр, ұрсай. А, все да, все да. Мынаны ашайын ба? Аш енді, тезірек аш. Андай қорқынышты бір нәрсе болады деп ойламаймын. Менің білуімше, бұда тек зомбилар қулайтын шығар. Ал так, пистолетке ауыстырып алсақ болады біздер осылай. Мынаны қосайын десек, қосылмайды екен. Мына жақта кітап, оқымай ақ қояйық оны, оқығанда не пайда бізге? Так, біздер мына жаққа барайық. Ох, ананы қараңдар, ату керек бізге. Немен атам? Басып атам ба? Ат, атылмай ма? Может, атып тастаймыз? Ха, онсыз да өліп қалған адам ғой мынау бірақ. Давай, шкафтарды ашайық, мынаны тоже алайық, оқты. И мына ата алмаймын ба? Жарайды, біздер бір батарейкалар алған сияқтымыз. А, иә, осыларды қазір қояйық қайтадан. И ей, ай, не мынау? А, зомби жеп жатқан звук екен ғой, андай не деп ойлап қалмаңдар. Окей, бір ағылшын қызды зомби жеп жатыр. Айбай, сыңғырып жатыр ғой анау. Әшейін звукты көріп біздер. О, тұра тұр, бізді қаратты. А, бәсе, осыған қаратты ғой зомби. Все, все, мен түсінгенім, бұл зомби апокалипс го. Есікті ашайық десем, кілт табу керек екен ғой бізге. А, міне, міне, міне кілт. Зомби отырған жерде екен ғой кілт. Так, окей, біздер есікті ашайық. Так, енді біздер сыртқа шығамыз үйден. Үш комнаталы керемет үй ма дедім ғой ананы, иә. Бункер дейді, короче, бұл Бункер 22 ойыны, білмеймін. Ал бұдан не істейтінін әзірге. О, далаға шықтық біздер. Мә, мына жаңбыр жауып жатыр, бәр жақ қирап жатыр. А, управление тез, бірақ зомбилар көп, өте көп зомбилар. Управление, управление немене бәле? Ат, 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 ата бер, ата бер. Мен қаратсам болды, ата береді екен өзі. Оқ бітпесе екен, оқ бітпесе екен дейміз әрине. Оқтап атқанын айтам да осындай кезде. Ё-моё, о, мына балтаны ал, балтаны ал, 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 алсай, ай, алсай, өлтіріп таста. А, все, все да. Немене бәле управление? Қан, настройка туралай аламын ба мен? Окей, настройка бар ма бір жерде, может? Окей, жаба сал. Так, немене деген управление мынау? А, түсінбедім. А, все, бәсе, по идее турладым мен енді. Бәсе, управлениені турладым. Айттым ғой, мен енді ғана тартып алып кіріп отырмын бұл ойынға деп. Кеттік, мына зомбиларды өлтіре берейік пока что осы жердегі. Ұр, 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 ұр. Ашты, ұрмайсың. Ей, мынау дым урон жеп жатқан жоқ қой мынау. Қан, пистолетін соны алшы, одан көр сонымен атып тастаған дұрыс. Е, мынау оқтап жатыр ғой. Е, тупой зомби келе жатқанда оқтай ма адам? Хедшот берсе одан гөрі. Ат, ат, ат. А, все, өлді ол да. Какой-то зомби апокалипсте екенбіз ғой біз бункер ойынында, иә. Мынау не деген өлмейтін зомби дейсің ғой? Ема, базар жоқ. Өл, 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 өл. Е, атсай. А, оқ қамапты ғой бізде. Атсай, атсай деп атсам. Ұрамыз онда, ұрамыз, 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 ұрамыз. Ұр, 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 ұр. Қайтеміз енді бізді? Ұр. Ұрады, біз оны ұрамыз, и мен жеңем, короче айтқан кезде. Так, біз мына үйден шықтық. Демек, енді мына үйге барып көрейін. Мен жаңа мына жақта алатын заттарды байқадым. Мыналарды алуға болады бізге. Давай, мынаны алам дегенше, блин, ішім ауырып кететін болды ғой мына алам дегенше. А что, алмайды? Жарайды, мына жаққа кіріп қарайық біздер. Есікті аш. И бізде, о, дробовик, дробовик. Е, мынау оянып кетпесін. Так, мынаны да ал. Алсай, тупой, тупой. Біздің артымызда біреу тұрмасын әз. Ай, оқтағы аққан уақытын қара. Ну, мынаны өліп қалған зомби деп ойлаймын енді. Так, мынаны ашайық ендеше. Мынаны алайық біздер. Ал енді не, біздер сары деген көрсеткен заттың бәрін ашып қарай береміз әзірге. Так, бізде мына жақта, о, аптечка и оқ. Оқтар тауып алдық әйтеуір дегенде. О, ноутбук шұқылаймыз, давайте. А, тұра тұр, мынау неге істемейді? Көру үшін бір нәрсе жетіспейтін сияқты, иә. 20-ақ процент менде не бар ма? Тұра тұр, аптечканы қолданып алайық онда. Все, все, аптечканың бар болғаны жақсы болды. 20-ақ процент жизнь қалыпты ғой менің. Окей, енді бұл жерден шыға тұрайық әзірше. Мына жақтағы бір екі зомбидің шамасын тындырып. О, жарайсың, жарайсың. Мынаны тоже ат, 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 ат. О, шаңға айналып кетті ғой. Мына жақта тоже зомби, зомбидің баласы. Өте қорқынышты дейсің ғой. А, гаражда бір зомби тұр. Давай, алсай мыналарды. Шықпай кетеді ғой осындай кезде ше. Артынан біреу келіп тұрмасыншы, біреуді қарап тұрамын деген. Давай, мына гараждағы какой-то біреуді атып, атып тастайық. Мына машинаға міне аламыз ба, көрейік сонымен. Хедшот берші, тупой, оқтай бермей. Жарайды, енді біздер мынаның ішіне кіре аламыз, иә, солай ма? Ей, шошытты ғой мынау. Мә, хедшот, басынан ату керек. Все, все, все. Багажды ашсақ, бізде мынандай заттар бар ма или мендегі заттар ма бұл? А, мына кілтпен ашам ба сонда? Ну, а, жоқ, бұл кілт емес демек. Жарайды, ашпасаң, ашпа. Мынаны біздер ашайық ендеше. Біз көруіміз керек па сонда бұны? А, білмеймін ал не істегенімді қазір. Мына жаққа кіріп қарайық біздер. Есікті аш. Ох, найзағай болды. Жеп жатыр ғой мынау. Айбай, кемпір зомби. Ей, ей, не, есіктен шыға алмай қалдың? Ат таста лучше. Блин, төрт ақ оғымыз қалды бізде тек қана. Так, осыны ал. Мен бұл ойында түсінбей тұрмын, бірден тартып алып кіріп, видео түсіріп ойнап жатқаныма ше. Бұны да түсініп, кейін бір көре жатармыз, иә. Мынаны алып алайық. Жарайды, дискетті. Мынаны тоже алып алсақ болады бізге, отвертканы. Аптечка жоқ па қай жерде болмасын? Мынаны жеп аққанын айтамын да, өзін асып қойған адам ғой мына. Зомби апокалипсис басталды деген жаңалық шыққаннан бастап, иә. Жарайды, достар, мен бұл зомбида қырылып жүрсем, қырылып жүре береді екенмін. Осы видеоға лайктан басып, подписаться етіңдер. Ал мен видеомды аяқтаймын, өйткені келесі серияда жалғастырамыз қалған. Біз біраз нәрсені үйрендік, управленияны турладық дегендей. Енді осы жердегі зомбилардың бәрін, почти бәрін тазалаппыз, иә. Осымен мен видеомды аяқтаймын. Жаңбырлы түнде, жаңбырлы кеш батайын деп жатқанда десем ба. Сендермен болған мен, Мейірбек. Келесі видеоларда жолыққанша, аман сау болыңдар. Керемет ойын екен, графика вообще айта алмадым енді, топ, иә. Жақсы, сау бол.